Қайырлы күн! Бүгін менің өмірімде ерекше орын алатын және қызығушылығы мен шығармашылығымды айқын көрсететін сүйікті ісім, хоббилерімді сіздермен бөліскім келіп отыр. Менің ең алғашқы сүйікті ісім барлық қыз бала үшін қызықты өнер тәттілер пісіру. Тәтті торттар бұл кішкентай қуаныштардың бірі. Әрбір қытырлаған қабаты мен тәтті кремдері бақыттың дәмін сездіретіндей көрінеді. Сіздердің назарларыңызға өзімнің қолыммен пісірген тәтті Наполеон тортын ұсынамын. Дәм татыңыздар. Келесі менің сүйікті ісім мобилография. Әлемнің сұлулығын көріп және оны заман ағымына сай естеліктер лентасына түсіру мен үшін өте қызықты жұмыс. Бұл саланы тек қана қызығушылық ретінде қарамай, тәжірибелік және теориялық білімімді күн сайын қарқынды дамытуға тырысып жатырмын. Ең сүйікті ісімнің бірі бұл поэзия оқу. Өмірді өлеңмен өріп, кейде өз жадымнан жырлар шығарсам, кейде белгілі ақындардың өлеңдерін өз нақышында оқығанды ұнатамын. Қазір назарларыңызға поэзияның мөлдір моншағын тарту етпекпін. Назарларыңыз сахнада болсын.